Бәріңе сәлем, менің атым Еркина, және сіздер менің арнамдасыздар. Мен бүгін көптен күткен сұрақ-жауап видеосының 4-ші бөлімін түсіріп отырмын. Және де алдыңғы сұрақ-жауап видеоларын көргілеріңіз келсе, сілтемесі описаниеде болады. Міндетті түрде қараңыздар және де видеоны бастайық. Достар, дәл қазір экраннан көріп тұрғандарыңыз топ комментарийлер, яғни алдыңғы видеода жазылған ең кереметтей комментарийлер. Ал егер де сен де өз комментарийіңді менің видеомда көргің келсе, онда осы видеоның астына кереметтей комментарийіңізді жазып кетіңіз. Егер де сіз бүгінгі сұрақ-жауаптан өзіңіздің сұрағыңызды кездестірмесеңіз, онда ол сұрақ маған ұнамады, не болмаса олар қайталанады, или келесі сұрақ-жауап видеосына қалдырылды деген сөз. Және де кеттік. Бірінші сұрақтар Назира Бақытжанның сұрақтары. Қай сабақты ұнатасың? Мен көбінесе қазақ әдебиетін және де география сабағын ұнатамын, тағы басқалары. Қай сабақты ұнатпайсың? Мен ұнататын сабақтарымнан бөлек сабақтарды ұнатпаймын. Логика. Нешінші мектепте оқисың? Мен номер 1 қазақ орта мектебінде оқимын. Назира Бақытжан, сәлем. Айда Қазиеваның сұрақтары. Сенің хоббиң? Менің хоббиім әрине видео түсіру және де көптеген қолдан DIY-лар жасау и тағы да басқалары. Үйіңде неше адам болып тұрасыңдар? Біздің үйде 7 адам бар. Нешінші баласың? Мен 3-ші баламын. Өскенде кім болғың келеді? Менің өскенде кім болғанымды көргілеріңіз келсе, онда мен өскенше күтіңдер. Айда Қазиева, сәлем. Назерке Әбіл, сәлем. Және де оның сұрақтары. Менің таңым дейтін видео түсіресің бе? Жоқ. Сүйікті түсім? Менің сүйікті түсім фиолетовый, сары. Қазақстанда қай әнші немесе топ ұнайды? Мен ондай ұнайтын тобым жоқ, бірақ барлығын да тыңдай беремін. Алтынай Аманбайдың сұрақтары. Ата-анаң видео түсіретініңді біле ме, оларға кім айтты? Менің ата-анам видео түсіретінімді біледі, оларға өзім айттым. 3-ші сыныптан бастап видео түсіріп келесің. Мен 8-ші сыныптан бастап видео түсіріп келемін. Және де оның алдында 7-ші сыныпта мен жай ғана бір мультиктер, сондай фокустар сияқты біріншілер салып жүрдім. Ол кезде бірақ өзім түсірген жоқпын. Сондай видеолар салып жүргенмін. Ал былай өзім видеоблогерлікті 8-ші сыныптан бастадым. Сен қандай видеоблогерге еліктедің? Ешқандай. Ата-анаң видео түсіруге қарсылық көрсетті ме? Жоқ. Арайлым Мәжитованың сұрақтары. Бос уақытында не істейсің? Мен бос уақытында видео түсіремін және де жаңа айтқандай әртүрлі DIY-лар жасаймын және тағы да басқалары. Кей-поп стиліне қалай қарайсың? Мен ондай кей-поп стильдері қызықтырмайды, яғни ондай ол жайлы даже ештеңе білмеймін, ондай стильдерге қызықпаймын. Соңғы сұрақтарды Диана Дәулетова қойып жатыр. Мектептегі ең жақын досың кім? Менің мектептегі де, көшедегі де, өмірдегі де жан досым ол Ақбаян. Чипсы жегенді ұнатасың ба? Әрине ұнатамын. Парталасың кім? Менің парталасым кім екендігін әзір білмеймін, себебі сабақ әлі басталған жоқ, сол себептен де кім болатындығын білмеймін. Диана Дәулетова, сәлем. Болды достар, сұрақтар таусылды, және де сұрағыңызды естімесеңіз ренжімеңіз. Және де келесі кездескенше сау болыңыздар, лайк басып каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Пока!